қаламызда орналасқан Жеңіс саябағында Ауған соғысында қаза тапқан интернационалист жауынгерлерге арналған митинг өтті. Шара Ауғанстан Республикасының кеңес әскерлерінің бір жола тастап шыққанына 31 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Оған Ауған соғысы ардагерлері мен зиялы қауым өкілдері және жастар қатысты. Шара алдымен Қазақстан Республикасының әнұранымен басталып, Ауған соғысында қаза тапқан батырларға арналған ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсімімен жалғасын тапты. Жиылғандар Ауған жерінде қаза болған боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Он жылға созылған Ауған соғысын тарихымызбен халық жадынан өшіру мүмкін емес. Түркістан қаласынан Ауғанстан жеріне соғысқа 250-ден аса азамат аттанған болса, оның 11-і майдан даласында қаза тапты. Бірақ олар туған туысқандарының, майдангер достарының, елінің есінде. Шындығында Ауған соғысының ардагерлерін 89-шы жылы осы Беларусия елінде сіздердің қандай қып шығып жатқандарыңызды, Амударияның көпірінен қалай өтіп жатқандарыңыздың барлығын шындығында телеарнадан көрдік. Көзімізге жас келді, өйткені бізден 10 жас үлкен ағаларымыз Ауған соғысының ардагері болып, біздің Шорнақ ауылы округіне келген кезінде шындығында ардагердің қандай екен, соғысқа қатысқан азаматтың қандай екен сол кезде көрдік. Ол азаматтардың көргені, соғыста болғандығы, адамзаттың бір-біріне қалай оқтың атқандығы барлығын өз көзімен көріп, біздің елдегі азаматтардың барлығын айтып жатқан кезде бізге өте өкінішті жағдай болған. Төсінде осындай төс белгілер жарқыраған азаматтарымыздың бірі сіздерсіздер. Ата буын, аға буын, бала буынның басын қосып бүгін мына біздің патриоттық сезімімізді оятатын деңгейдегі іс-шара болып жатыр. Оған жылда шындығында қатысып жүрміз. Сіздермен бірге екенімізді тағы да дәлелдейін деп бүгін сіздерменен тағы да жүздесейік. Сіздерге жақсылықты тілейік. Сіздерменен тағы да Құда қаласа жететін жетістіктердің барлығының басы қасында бірге болайық деген мақсатта сіздерді құттықтағымыз келіп тұр. Алла тағала отбасыларыңызға береке берсін. Тарихтан сыр шерткен Ауған соғысының батырлары бүгінгі таңда атқарып жатқан жағымды жаңалықтарымен де бөліскенді жөн санады. Сөз алғандар Ауған соғысының аяқталғанына 31 жыл толғанымен сол бір зұлмат жылдардың қайғы қасіреті әлі де болса көптің көкейінде екенін айтты. Талай отбасын қанжылатқан сол соғыста біреу ұлынан, енді біреу асыл жарынан, ал біреулер әкелерінен айырылды. Қыршын кеткен боздақтардың ерліктеріне тағзым етіп құрмет көрсету біздің міндетіміз деп атап өтті жиылғандар. Жарияланбаған соғыс еліміз үшін орны толмас қайғы қасірет әкелді. Митингке қатысушылар біздің сарбаздар бейбітшіліктің әскері болса екен деген тілегін жеткізді. Қарулас бауырларыма, барлықтарыңызға тілерім, дендеріңіз сау болсын. Жастарға айтарым, осы соғыс ардагерлері тек қана соңы біз болып қалайық. Сіздер ондай жағдай көрмеңіздер. Енді осы Ауған соғысын жақсы түсінетін біздің аналарымыз, әкелеріміз, біздің бауырларымыз ондай қасірет қайғы ешкімнің ата-анасының басына келмесін, ешкімнің отбасында болмасын деп айтқым келеді. Сын сағаттарда бірін-бірі бауыр дескен қазақ сарбаздары қазіргі таңда тәуелсіз еліміздің әлеуметтік экономикасының дамыту жолында еңбек етіп келеді. Шарадан соң арнайы дастархан жайылып, дүниеден өткен қарулыстардың рухына құран бағышталды. Түркістан қаласынан Жандос Семір, Медет Бірәлі, Тұран Түркістан.